Мартин Иденнің шығармашылығы. Бұл америкалық жазушы Джек Лондонның әйгілі шығармашылықтарының бірі. Бұл шығарманың басты кейіпкері Мартин Иден. Ол білімге құштар және ол ынталанғысы келетін жас жұмысшы. Ол көбінесе Джек Лондонның өзіне ұқсайды. Бұл романның бойында жазушының тұлғасы, оның дүниені қабылдауы, шығармашылық туралы ойлары, жазушы еңбегін түсінуі әдемі де әсерлі, әрі жарқын көрініс тапты. Лондон Эрен еңбектің арқасында жазушылық даңқтың шырқау шыңына көтерілген қарапайым теңізшінің тарихына өз өмірінің көп сәттерін енгізгені анық. Роман келешек төбелесінде бай әулет келуімен басталды. Қаратабан оған мұндағылардың бәрі нәзіктік пен сезімталдықтың жоғары мәдениеттіліктің үлгісіндей болып көрінді. Жаңа ортада өзін-өзі ұстай алмай әлек болады. Ал осы үйде танысқан Артурдың қарындасы Руфьті сұлулықтың мына күнәһар дүниенің пешенесіне лайық емес, таза ғажайып әлемнің бейнесіндей сезінген. Осы сезімнің жетегінде кеткен ол қалайда Руфьке лайық болуды мақсат тұтады.